Қайырлы күн, әріптестер! Мен Мұратбаева Мөлдір Мұратбайқызы, қазіргі таңда Арал индустриалдық техникалық колледжінде дәнекерлеу ісі мамандығы бойынша арнайы пән оқытушысымын. Бұл мамандығым бойынша 2011 жылдан бері қызмет атқарып келемін. Дәнекерлеуші — от пен темірді тіл табыстырушы шебер. Соның айғағы WorldSkills байқауы. 2016 жылдан бері дәнекерлеу ісі мамандығы бойынша облыстық дәрежеде және республикалық деңгейде колледжіміздің абыройын асқақтатып, жүлделі орындарға ие болды. Бүгінде әлем жаңару мен жаңғырудың даңғыл жолына қадам басты десек, осы жолға адастырмай апаратын темір қазық — білім ордасы. Жаңа заман талабына бүгінгі білім ордасы оқу тәрбие ошағы ғана емес, адам қалыптастырушы шеберхана. Сондықтан біздің колледж әрқашан қайнаған тіршіліктің және қызу еңбектің көрінісі. Дәнекерлеуші — отты бағындырып, темірге жан бітіретін, беріктікті шебер қолмен қалыптастыратын мамандық. Жай ғана металл емес, көпірдің тірегі, ғимараттың қаңқасы, зауыттың жүрегі, ел дамуының негізі. Дәнекерлеуші — дәлдік пен төзім иесі. Ұшқын шашқан жалынның ортасында ол сабыр сақтаушы. Әр жігі — жауапкершілік, әр қадамы — қауіпсіздік, әр жұмысы — сапа. Бұл мамандықсыз құрылыс та жоқ, өндіріс те жоқ, өркениет те алға баспайды. Сондықтан қоғамға қажет, еңбек нарығында бағалы, болашағы бар зор мамандық. Күн санап қарыштап келе жатырған колледжіміз тек білім, білігімен ғана әлемді бағындыра алады. Бүгінгі қарқыны мықты, мақсаты айқын, атқарар қызметі жетерлік білім ордасы.